Ардақты ағайын, баршаңызға тағы да қайырлы таң. Біз студиямызға келген құрметті қонағымызбен таңшолпанды ары қарай жалғастырамыз. Студиямызда қонақта ақын, ұлттық мемлекеттік кітап палатасы директорының орынбасары Маралтай Райымбекұлы. Маралтай аға, қош келдіңіз таңшолпанға. Ассалам алейкум, қош келдік, рахмет. Уа алейкум ассалам. Енді өзіңізді жаңа қызметіңізді айтып, мінекей көрермен қауымға таныстырып отырмыз. Біріншіден осы жаңа қызметіңізбен құттықтаймыз. Ұлттық мемлекеттік кітап палатасы директорының орынбасары болып тағайындалған екенсіз. Енді бұл мекеме, бұл ұйым жалпы немен айналысады деген сұрақ әрбір көрерменді мен ойымша мазалайды. Рахмет. Бұл 85 жылдық тарихы бар ұлттық мемлекеттік кітап палатасы. Бұл жерде күллі сол анау 37 жылдан бастап өткен ғасырдан әрбір шыққан газет, кітап, кітапша барлығы бір-бір данадан осы жерде сақталған. Демек бұл бір мемлекеттің кәдімгі жұмаржаны, жауһары осы жерде сақтаулы тұр деген сөз, бір-бір данадан. Әрине ұлттық кітапханада да бар бұндай, бірақ олардың бәрінде кейбір құнды мәліметтерді, дүниелерді жастар, студенттер қиып алады, бояйды, басқа да нәрсе. Сондықтан да бірден бір сақтаулы орын осы біздің ұлттық мемлекеттік кітап палатасында сақтаулы тұр. Мен барған бетте танысып шықтым, мекемені түгел аралап шықтым, танысып. Енді былай айтқанда адамның жүрегі ауыратындай жағдайда, өйткені қаншама 85 жылдан бері жиналған дүниелер, олардың өзінің бәрі өзінің орнында кәдімгі қамтылған, мынау ауа еркін келіп тұратын, жарық түсіп тұратын жағдайда сақталыну керек ол ұлттың мұрағаты болғандықтан. Ал бірақ ондай емес, шашылып жатыр, жерде жатыр, кейбіреулер кәдімгі сөреде тұр, бірақ қалыпты жағдайда емес. Бұл деген шын мәнінде де біздің көзіміздің қарашығымыздай сақтайтын дүниелер. Енді бірақ бір қуаныштысы осы мәдениет және спорт министрі Арсенбек Мұхамеди ағамыз осы дүниеге жанашып кәдімгі үлкен қомақты қаржы бөліп отыр. Осыған күрделі жөндеу жүргізуге тиісті болып отырмыз. Бұл нәрселердің бәрімен мені жаңағы сол ұлттық мемлекеттік кітап палатасының директоры, көрнекті қаламгер, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Әлібек Асылбайұлы толық таныстырып шықты мені. Құдай қаласа енді осы күрделі жөндеуді қолға алайын деп отырмыз. Ондай болған жағдайда бұл бөлініп отырған қаржының өзі тапшылық жасайды әлі. Тағы да осындай көлемде қаржы керек. Және ол жерде ішінде болып жатқан дүниелердің бәрі сыртқа шықпай ішінде қалып келе жатқан екен. Оны жерде өзінің бір арнайы өзінің кәдімгі мәжіліс залы сияқты дүниелер керек сияқты, сондай нәрселерді қолға алу керек сияқты. Сонда өзіміз деп отырған нәрселерді елді шақырып көрсеткенге қолайлы болған болар еді. Және сол сияқты бұл енді ұлттық мемлекеттік кітап палатасының атқарып жатқан шаруалары көзге көрінбегенімен қыруар дүниелер атқарылып жатқан көрінеді. Мысалы үшін қазір жаңадан ғана ол жерге мынау орг техникалар дейді ғой, компьютерлер жаңадан жасақталынып жатыр кәдімгі көп мөлшерде. Және сол сияқты осы жақында ғана мынау Астана қаласында Астана қаласының 20 жылдығына орай халықаралық кітап жәрмеңкесі өтейін деп отыр. Бұған мынау анау мұхиттың ар жағынан мынау көрші алпауыт Қытай халқы, басқа да орыс халқы көптеген халықтар сол жерге өздерінің дүниелерін алып келеді. Бұл жәрмеңке сәуір айының 24-і мен 27-сінің аралығында белгіленіп отыр. Бұл да біздің осы кітап палатасының атқаратын кәдімгі іргелі үлкен соқталу дүниесі. Жақсы, Маралтай, енді бұл ұлттық мемлекеттік кітап палатасы Алматы қаласында орналасқан, иә? Демек енді жұмысы алдағы уақытта жанданып, жаңғырып жатса, кәдімгі кітапханаға келген сияқты көпшілік келіп өздеріне керекті мәліметтерді ала алады ғой. Әлбетте болады, ондай нәрселердің бәрі. Біз неге салынды, соның бәрі кәдімгі жарқын түрде, жарық түрде көрініп тұратын болады. Жақсы, еңбектеріңіз табысты, жемісті болуына тілектестігіміз білдіреміз. Енді әңгімемізді сәл басқа арнаға бұрсақ деп отырмын. Бір сүгіні наурыздың 30-шы жұлдызында сіздің шығармашылық кешіңіз өткелі отыр екен. Бұл ән бұрынғаннан өзгерек демекші, енді бұл жолғы кешіңіздің бұрынғы кештерден қандай айырмашылық болады? Не нәрсе қамтылады? Қазақтың сөзі бар, аруақты жерден атыр көттейді. Бұның өтейін деп отқан орынның өзі мынау қазақ ұлт аспаптары ықылас атындағы сол мұражайда өтеді. Ол жерде біздің қазақтың небір үлкен кәдімгі майталмандары, кәдімгі айбоз ақтаңгерлерінің кәдімгі рухы бар, олардың қолданған аспаптары тұр. Сондай бір әдемі жер, шағын ғана. Өзі поэзия деген нәрсенің өзі кәдімгі даралатып айқайлатып көрсететін нәрсе емес, мына итимдік нәрсе дейді ғой, шағын жүрекпен жүрекке жететін нәрсе. Сондай бір шағын жерде өткелі отыр. Ол жердің жаңағы жетекшісі, басшысы Ұлжан дейтін қарындасымыз, әнші, кәдімгі бәріміз танитын. Бұл кешке енді кештің тізгінін мен қазақтың жыршысы, жырауы Берік Жүсіпке сеніп тапсырып отырмын. Өйткені ол мен қырсырымды, шегімнің қырындысына шейін бәрін жақсы біледі, шығармашылығымды біледі, тағдырымды, өмірімді біледі. Және сол сияқты бұл кешке Сәуле Жампейісова сияқты
қазақтың үлкен әншісі Қадырғали Көбентай сияқты қазақтың бар композиторы, Еркін Шүкіман сияқты қазақтың үлкен әншісі, және Ершат сияқты басқа да әншілер, және сол сияқты ақындар, мен өлеңдерімді оқитын үлкен ағаларымыз, жас ақындар барлығы қатысатын болады. Меніңше ойдағыдай дұрыс болады деп ойлаймын. Келем деушілерге есік ашық, иә? Қай кезде де ашық, айқара ашық. Иә. 30 наурыз Маралтай Райымбекұлының шығармашылық кеші Алматы қаласында Ықылас атындағы ұлттық аспаптар мұражайында өтеді. Келіңіздер, құрметті көрермен қауым. Жақсы, әңгімемізді ары қарай өрбітсек, енді рухани жаңғыру бағдарламасы елімізде қолға алынып жатқаны белгілі. Маралтайға, сіз де бұл бағдарламадан, бұл үлкен науқаннан шет қалып жатқан жоқсыз. Біраз шаруаларды атқарып жүргеніңізден хабардармыз, әлеуметтік желілерден көріп, бақылап жүрміз. Енді өз аузыңыздан естісек, рахмет дедіңіз, не тындырылды? Рахмет. Бұл шындығында да рухани жаңғыру бағдарламасы елбасының тұжырымдамасы дер кезінде, дәл уақытында кәдімгі қолға алынған, көкейге салынған дүние болды деп ойлаймын. Сол рухани жаңғыру осы бағдарламасы шыққалы бері, жарық көргелі бері елдің бәрі осы уақытта қимылдап әрекет жасай бастады. Сол бізде осы уақытта мен өзі Жамбыл облысы Сарысу дейтін аудан бар, қасиетті қара шаңырақ біздің мекеніміз, ата жұртымыз, сол жерде туғанбыз, сол жерде өнгенбіз. Сол ауылға барып, өзіміз сол ауылдан шыққан, елден шыққан азаматтар халыққа тегін өзіміздің өнерімізді көрсеткіміз келді. Және ол солай болды. Жаңа аты аталған Сәуле Жампейісова, Қайрат Қырғызбаев, Таэквондоның президенті, спортшы, Ардақ Исатаева, Саян Ағымолда, Айгүл, жаңа осы сияқты біраз әншілер барып ауылға, елге, халыққа тегін концерт қойдық, өзіміз өнерімізді паш еттік. Кейде мынау барымызды көрмейміз, сен жат болсын деген сияқты, кейде сол өзіміздің топыраққа да барып атуға, тәуетіп атуға кейде мүмкіндік болмай жатады. Бұл да бір себебі болды. Және сол сияқты осы бағытта мені тағы да екінші рет қолқалап елге шақырды. Осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында лекция оқуға, жыр оқуға, өзімнің таным түйсігімді жасыра жеткізуге бұл уақытта мен елге шақырған. Сол біздің мынау Жамбыл облысында ұзақ жылдар мынау ішкі саясатта басшы болды. Қазір сол облыстық білім басқармасының бастығы Тұрмағамбетова Рахия Сетпекқызы дейтін апайымыз бар. Сол кісі шақырып, жаңа бас көз болып, бұл жолы менен сұрады, қайда барасың, қай жерге барасың? Мен айттым, әрине өзім ауылыма, өзім жеріме Сарысуға барамын мен деп. Сосын ауылда, біздің ауылда, ауылдың аты игілік, сол игілікте болдық. Байқадамда, жаңа Саудакентте, Жанатаста сол оқушылармен кездесіп, сол жырымызды оқып, сондай бір ғаламат керемет хал кешкен жайымыз бар. Және енді айта кететін бір нәрсе, енді әр жеріне ел иесіз, жер киесіз болмайды деген сияқты, сол жерде киелі қылатын, мынау өмірден озған сондай бір аруақты өнер адамдар болады ғой. Сол біздің игілік дейтін ауылдан сол шыққан, біздің алдымызда, менің алдыма шыққан сол Мәді Шәутип дейтін ақсақал болған. Ол кісі енді біз бала кезімізде көрдік ол кісіні. Мына сырнаймен ән салатын тұрған, мынау тоғыз пернелі домбырамен жаңа күй шертетін тұрған. Енді ол кезде шындығын айту керек, біз бала болдық, сол қадірін жете алмадық. Бір ауылда жүрген бір шалдардың бірі деп ойладық қой. Бірақ кейін біз Алматы келген кезде ол мүлде ондай емес, ол соншалықты биік деңгейлі орындаушы композитор екенін көзіме жетті. Мен ең бірінші рет ол кісінің сол несін, видео записін, жазбасын осы қазақтың үлкен әншісі Бекболат Тілеуханов ағамыз үйіне көріп мен таңғалған тұғанмын. Сосын басқа да сол өнерден күйдің айналасында жүрген азаматтардан сұрастыра біле келе мен ол кісінің соншалықты терең анау көнеде жатқан күйлерді бүгін жеткізуші бірден бір тесіп бұраудағы кәдімгі жеткізіп отырған мәйегіміз бай озын бұлай шайқамай алып кеткен кісі екенін білдім. Біз мынау қазақ радиосында осында ол кісінің 24 күйі өз орындауында сақтаулы тұр. Ең бірінші рет ол кісіні біздің ауылға ертеде мына қазақтың үлкен композиторы жазушы қаламгер Илья Жақанов ағамыз 62 жылы іздеп барып арнайы жолығып жазбаларын алған екен. Одан кейін мынау көрнекті қоғам қайраткері, мемлекет және қоғам қайраткері Мырзатай Жолдасбеков ағамыз ол кісіні Жамбыл Жабаевтың 125 жылдығына арнайы шақырып 1972 жылы өз үйінде бір апта қонақ қылып жаңа сый сияпатын жасап сол барша күйлерін осы таспа жазғыртқан екен. Және сол сияқты кейін ол кісі енді біздің ауылда өзі жалғыз сондай қиындау жағдайда ғұмыр кешті.
мен бұл кісі туралы ұзақ тоқталып отқан себебі бұл кісі туралы көп адамдар білмейді, сосын айтып отырмын. Сосын осы кісіге арнайы Мырзатай ағамыз үй салдырып берген ауылда. Бұл кісі көзі жұмғанша сол ауылда, сол біздің ауылда өмір сүрді. Ендігі жылы ол кісінің сол 110 жылдығы. Құдай қаласа біз тойламақшымыз. Соған мен өз мүмкіндігімше, өз жағдайымша сол кісінің туралы барша жазылған күйлері бар, жазулары бар, соны бір кітап қылып шығарып, ауылда бір еңселі бір ескерткіш қоюға ниет қылып атқан жайым бар. Yeah, барлық ойдағыдай болсын. Енді сөзіңіз аузыңызда, кітап демекші, бүгін студиямызға мінекей Қосағалы батыр деген бір кітабыңызды алып келген екенсіз. Көрермен қауымға ұсынайық, көрсетейік. Мінекей бұл кітап қандай кітап? Қосағалы батыр жайында ғой енді белгілісі. Бұл кісі кім болған? Бұл Қосағалы батыр деген енді менің 5-ші атам бұл кісі. Қосағалы батыр мынау атақты Кенесарының сарбаздарының батырларының бірі болған, Қорған, Ақтау, Ақмола бекіністерін алуға күш салған Кенесарының Наурызбайдың тапсырмалары бойынша. Және бұл бір ғана батыр болған, бұның маңайында Тойғұлы дейтін батыр болған, Танаш дейтін батырлар болған. Бұл кітаптың ішінде ғылыми зерттеулер, мынау Мәмбет Қойгелдиев ағамыздан бастап, Берекет Кәрібай ағаларымыз, басқа да көркем дүниелер, сондай дүниелер жинақталған осы кітаптың ішінде. Бұл да бір кәдімгі туған жерге туындырттік дейтін тақырыпта бір елге деген кішкентай бір тамшыдай болса үлесіміз болсын, шашылған тарихымызды жинақтайық, бір қолда тұрсын дейтін ниеттен туындаған дүние болатын. Жақсы. Біраз дүниелер атқарылып жатыр екен. Енді Маралтайға өзіңізге сұрақ қоямын деп хабарласқан көрерменіміз бар екен. Желіде байланысқа қосайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, өзіңіз таныстырып өтсеңіз және сұрағыңызды қысқа да нұсқа қоя кетсеңіз. Жақсы. Мен Алматыдан хабарласып тұрмын, атым Бақытгүл. Міне жаңа ғана сырттан кіріп Маралтайдың шығармашылық кеші өтеді деп жатыр. Соны нақты қай кезде, қай сағатта біраз бір-екі ғана өлеңдерімен растаныстым. Соның өзінде жүрегіме сондай жылы тиіп, шынын айтсақ ғашық болып қалдым өлеңіне. Жақсы, түсінікті. Бақытгүл ханым, қазір сұрағыңызға жауап береміз. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Бізде өкінішке қарай уақыт шектеулі болып тұр. Тағы бір рет қысқа бір сұрақ кетсеңіз. Енді Құдай қаласа осы 33 наурыз күні сағат 5-те мынау ұлттық Ықылас дүкені атындағы ұлттық кітаптар мұражайында сол мен шығармашылық кешім өтеді. Келіңіздер, есігі ашық. 30 наурыз сағат 5-те. Ал енді Маралтай аға, сұхбатымыз ақырындап соңына таяп келе жатыр. Өлең сұрап үлгеріп қалайын деген ой менікі. Бір өлең оқып беріңіз енді. Рахмет енді. Ақын болып эфирге отырсам бір өлең оқиық. Мынау енді көктем келгенде менің көкейімде бір ойлар туады. Алай осындай хал кешем. Көктем дейтін жанарудан, жасанудан бір сондай кезеңі ғой. Бірақ менің ойыма көктемде ылғи өмірден ерте озып кеткен, өмірден қыршын кеткен адамдар, сондай замандастар, інілер, бізден бұрынғы ағаларымыз есімізге түсе береді көктем кезінде. Неге ол бізден бірге қатар жүрмеді, білмеймін, қалай болды, оның бәрі бір алланың қолындағы нәрсе. Бірақ дегенмен мен көкейімді осындай нәрселер мазалайды. Менің сол өмірден ерте кеткен бір ақын бауырымыз болды, Бауыржан Үсенов дейтін, 30 жасында Қазан аман дейтін жыр оқығым келеді. Сұмажал адырын асынан кімдерді байлап атпаған, құрамсақ толы сұр жебе кімдерге әлі сақтаған, жақсы адам өтсе өмірден, жақсының жанын езедау, ағын айза толғап қомдана, ұрданы бұзар кезедау, томсарған тірлік қобызын, толайым жүрек толғайма, біздерге олқы кен дүния сіздерге, арман болмайма, жатсын ба жайлы жас аруақ, бүлкілдеп бейбіт беткейде, қырандар көзін жұмғанша құзғындар, қыршын кетпей ме, мезгілсіз сөнген жалын көп, бұл ажал кімді еліген, оқ дүйі болда 30-да көжін бап беді, төлеген 21 жасын арқалап, Артығалиді арманда, Мұқағалиді аттанған жырларын жалғап жалғанға, адвокаттарды менсінбес, бұл ажал дейтін ауырзаң, саламат болсын иманым бақыл бол бауырым, Бауыржан, құмалағашша көңілім, жүректі күптой үңгілер, ішіңде кеткен сыразы бет өзіңнен басқа кім білер, өмірді қорғап әліде, ақ қанат жырлар жазбаспен, алқымнан алған ажалы қала мен қабыры қазбаспен, балбағы асыл семсер жыр, сермелмей әттен сынды ғой, құрақтай ғұмыр ғасыл боп, жанар ғашықтар тұнды ғой, ашы ғой ақын тағдыры, тәтсін тәндір қимайды, адамдар сиған табытқа ақындар бірақ сыймайды. Соңғы екі жол Артығалидің, Ыбырайыптың сөздері. Бәрекелді. Керемет өлең екен. Аға, өзіңізге мың алғыс, таңғы уақытыңыз бөліп келгеніңіз үшін. Рахмет. Табыс тілейміз өзіңізге. Аман болыңыз. Құрмет көрмен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта ақын ұлттық мемлекеттік кітап палатасы директорының орынбасары Маралтай Райымбекұлы.
Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір ұлттық арна эфирінде шағын ғана аңдатпа. Одан кейін Таңшолпан ел орда төрінен жалғасады. Алматы студиясы бүгіндікке осымен өзінің жұмысын аяқтайды. Күндеріңіз сәтті болсын, ағайын.